тұрғындардың құқықтарын қорғау және қалыпна келтіру мемлекеттік қызмет істер агенттігіне қарасты облыстық департамент мамандарының негізгі міндеті халықтан түсетін базына аз емес мысалы өткен жылы қырық өтініш қабылданыпты олар бойынша жоспардан тыс жеті тексеру жүргізілген құзыретті органдарға сұрау салулар жолданған екен департаментом агентства по делам государственной службы өткен жылы департамент өкілдерінің араласуымен төрт адамның құқығы қалпына келтірілді олардың мәселелері әртүрлі шағымдардың бірі мемлекеттік тұрғын үй қорындағы баспананы жекешелендіруге қатысты болды біздің мамандар көмек қолын созудың арқасында оң шешім қабылданып тиісті шарт жасалды сонымен қатар науқас нөмірі бірінші қалалық емханаға тіркелді бұған дейін оның өтініші заңсыз негізде кері қайтарылып келіпті тағы бірде қалалыға кімдікте пәтер кезегінде тұрған жерлесіміздің өтініші қаралыпты мамандардың еңбегі зая кеткен жоқ тексерулердің нәтижесінде петропавлдықтың кезегі бақандай 67 сатыға жылжыған проводится департаментом постоянный дистанционный мониторинг департамент мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын қашықтықтан да бақылап отыр бақылаулар барысында заңнаманы бұзудың жүз он жеті фактісі анықталды өтініштерді уақытында тіркемеу сапасы жауап ұсыну және осы сынды тағы да басқа жайттар орын алды біз осыларды алға тарттық нәтижесінде 28 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды дегенмен өңірімізде мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасы төмен деп үзілді кесілді айта алмаймыз дулат тайшабайдың сөзінше облыс жылда республикалық тізімнің алдыңғы жағынан орын алады байболат александр Янсен мтрк